Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Қош келіпсіздер. Бүгінгі Құран майрамыңыздар құт болсын. Эми мен сіздерге Құран жөнді ырымды айтып берейін. Ыйык Куран. Жаннат жайды сүйіншілігін Құранда, жетімдерге жетік көңіл бұрғанда, қалқалайлы бейбечара жетімде атасы жоқ көңілі үшіп тұрғанда. Жаратқан бір бізге түшкін Құраншын. Жақшылықтар тоқтап қалбай олансын, біз жетімде сылағандай башынан, бізді дағы Ыйык Куран құбансын. Улу Құран тәрбияға салған жол, Ыйык Куран бейіш көзді барған жол. Пакизалық адамдықты үйреткөн, пайғамбардан аманатқа қалған жол. Ыйык Куран Мусулманга Каалайт, ыймансызды хидаятқа баштабайт. Бұ дүйнөдө Құранды бек қармасақ, ақыретте бізді жалғыз таштабайт. Улу Құран бұ дүйнөдө насаатчы, Ыйык Куран о дүйнөдө шафаатчы.